Қайырлы күн, басты ақпарат арнауы жұмысын жалғастырады, студияда Марал Байғара. Бүгін ұлыстың ұлы күні, шығыстың жаңа жылы. Күнмен түн теңгеліп, ел шаттыққа бөленіп, жұрт қызыққа кенеліп жатқан көктем мерекесі еліміздің барлық өңірлерінде сән салтанатымен өтіп жатыр. Ал елорда тұрғындары мен қонақтары Экспо қалашығы аумағында және Қазақ елі монументіне алаңында сан алуан мерекелік шараларды тамашалай алады. Тәуелсіздік алаңына таяу жерде дала қазығы атты тарихи ортағасырлық жекпе-жектер турнирінің жеңімпаздары анықталады. Өнер сүйер қауымға да тамаша тарту аз емес. Мәселен, Астана опера театры ұлттық операның алтын қорынан Қыз Жібекті сахналайды. 22 наурызға қараған түні күн мен түн теңесіп, түркітілдес елдердің барлығы наурыз мейрамын тойлап жатыр. Күн шуағы мен қар көбесінің тезірек сөгілуін күткен халық мерекені күні бұрын бастап кетті. Алматыда жылдан жылға наурыз мейрамының салтанаты артып келеді. Ән салып, би билеген өнерпаздарға қариялар ақ батасын берсе, әжелер дәстүрлі ас дайындау тәсілдерін қыз-келіншектерге үйретті. Алып шаһардағы 8 аудан бір уақытта наурыз мейрамын атап өтті. Салауатты өмір салтын сергеткендер спорттық сайыстарда бақ сынады. Жастар арқан тартып, батпан көтерді. Балалар асық атып, доп теуіп, мәре сәре. Мерекеге келген жұрт үшін киіз үйлер есігін ашып, ақ дастархан жайылған. Келушілер тек Наурыз көшеден дәм татып қана қоймай, түрлі ұлт өкілдерінің тағамдарынан ауыз тиді. Қасиетті жер ананың бусанып, жеті қат көк аспанның ашылып, ақ бауырсақ шашылып, елімізге қасиетті қазыналы жыл келіп атыр. Ел халыққа бақ дәулет ізет абырой әкелсін деген ниетпенен барша қазақстандықтарды құттықтаймын. Оңтүстік Қазақстан облысындағы халыққа қызмет көрсету орталықтары құжат рәсімдеуге келген тұрғындарға мерекелік көңіл күй сыйлады. Облыстың ұлы күні қарсаңында қызметкерлер ұлттық нақышта киініп қызмет көрсетті. Барлық орталықтарда жыл басы Наурыз мерекесін дәріптеген қолөнер және ұлттық тағамдар көрмесі қойылды. Қызмет алушыларға Наурыз көже ұсынылды. Айта кетейік, өңірдегі орталықтарда жыл басынан бері халыққа 2 миллион 95 мыңнан аса қызмет көрсетілсе, оның 1 миллион 450 мыңы электрондық қызмет түріне жатады. Жыл басы болғаннан кейін, мереке болған соң қол өнер жаңағы бұйымдарын және де қазақтың ұлттық нақыштағы жаңа дастархандарын бүгін ұсынып отырмыз. Жаңа келуші, жаңа қызмет алушы тұлғаларға жаңағы біздің қазақтың қазіргі таңдағы жаңағы Наурыз мерекесінің қалай аталып өтетіні, жаңа қол өнер көптеген қол өнер түрлерінен жасалған бұйымдарды көрсету. Келіні жақсы үйдің керегесі алтын. Осындай атаумен Жалағаш ауданында келіндер байқау өтті. Ауылдағы шаруасын ұршыққа үйіріп, ұрпақ өсіріп отырған жалағаштық келіндер 5 бөлім бойынша сайысқа түсті. Байқауға 13 елді мекеннен және аудан орталығынан барлығы 14 үміткер қатысты. Сәлем сөздің патшасы атты алғашқы бөлімде қатысушылар туған жерін әулетін өлеңдете таныстырды. Келесі кезекте өнегелі келіндер өнерін ортаға салды. Жалпы шарада ұлттық салт-дәстүрдің барлық түрі көрініс тапты. Сәбиді бесікке бөлеудің қыр-сыры түсіндіріліп, бесік жыры шырқалды. Көпшілікке ұмыт бола бастаған қазаққа ас-судың жасалу жолдары көрсетілді. Зерделі мейірімді келіндер байқауында ауданды кітапхана қызметкері Жансұлу Ешімова жеңімпаз атанды. Бұл жастарға, бүгінгі келіндерге қандай болу керек? Біздің қазағымыздың салт дәстүрін түсіну, біздің қазақ келіндерінің ибалдығын, иманлығын сақтау мақсатында міне осы көрініске бүгін өздеріңіз куә болып отырсыздар. Наурыз мерекесі құтты болсын. Көктемнің шырайлы мерекесі әз Наурызды Ертіс өңірі ұлттық нақышта қарсы алып жатыр. Павлодардың іргесіндегі Мойылда ауылындағы Наурыз қазақтың салт дәстүрлеріне негізделді. Үлкендер жағы келін түсіру, сырға салу, тұсау кесу дәстүрлерін тамашаласа, балалар асық ойнаудан ақ сайысқа түсті. Соңғы кезде оқушылар арасында ұлттық ойындарға қызығушылық артқан. Мектептерде асық үйірмелері жұмыс істейді. Мұғалімдер бұл ойын түрі баланың ойлау қабілетін дамытып, қырағылық, ептілік, төзімділік қасиеттерін қалыптастырады дейді. Наурыз мерекесіне жиналған ауыл тұрғындары Мойылды шипажайы ұсынған мерекенің басты тағамы Наурыз көже мен ыстық палаудан дәм татты. Күн мен түн теңесіп, жер дүние жаңарған ғажайып шақта ел тыныштығына тілекші ақсақалдар ақ батасын берді. Ұлыстың ұлы күні ауылымызға тек жақсылық әкелсін Алла тағалам. Не берсе де қайырымын берсін. Міне түгеліміз бір кісідей болып осы ауылда тойлап жатырмыз. Түгел халыққа тілейтінім жақсылық, молшылық, ақ мол болсын. Алла тағалам денсаулықтары зор болсын, осылай жүріп гүлдене берейік. Асықтың қан талапай, асық ату
бес асық омпо ойындарын ұйымдастырып отырмыз, өткізіп жатырмыз. Бұл асық негізі біздің мектепте үйірме ретінде жүргізіледі. Бір 30 шақты бала қатысады. Асыққа қызығушылығы өте жақсы, ауыл тұрғындарының да, ауылдағы оқушылардың да қызығушылығы өте керемет. Алматыдағы қазақ спортының қара шаңырағында Наурыз мерекесі тойланды. Академия студенттерінен құралған өнерпаздар тобы келген қонақтарға ұлттық аспаптар мен концерттік бағдарламалар ұйымдастырып, шараның сәнін кіргізді. Мерекелік думанды спорттық сайыстар қыздырды. Білекті жігіттер қол күрестірсе, ұлттық спорт түрлері тоғыз құмалақ пен асық атудан да жеңімпаздар анықталды. Шахмат пен арқан тартудан да ұстаздар мен студенттер барын салды. Қазір біздің елімізде аса ұлы істері жүзеге асырылып жатыр. Олардың ішіндегі ең аса бір маңыздысы рухани жаңғыру мәселесі. Әрине бұл бағытта аз жұмыс жасалып жатқан жоқ. Алдағы жылдарда рухани жаңғыру аясында жаңа бағыт, жаңа импульс керек деп есептеймін. Енді осылардың барлығын алдағы уақыттарда біздің халқымыз осыны жүзеге асырады деп сенемін, және осылардың жүзеге асыруына толық тілектестік білдіремін. Мереке құтты болсын. Үлкен вальс, полонез, блюз. Бұл би түрлерінің қарағандылық Жасұлан мектебінің тәрбиеленушілері Наурыз мерекесіне арнап орындады. Үлкен залда 30 жұптың өнерін болашақ әскерилердің ата-аналары тамашалады. Жыл сайын ұйымдастырылатын дәстүрлі балға қатысу үшін әскери мектептің тәрбиеленушілері арнайы іріктеуден өтеді. Әдетте бұл оқудағы озаттар, іріктеуден сәтті өткен жасұландықтар балға 1,5 ай бойы дайындық жүргізіп, бүгін көрермендер алдында өз өнерлерін көрсетті. Бұл балға ілігу оңай емес. Бұл балға ілігу үшін сабақ жағынан, спорт жағынан үлкен дәрежеде болу керек. Мен осы мектепке түскелі осы балға ілігем деп мақсат қойдым. Және өз мақсатыма жеттім. Наурыз мейрамын айырғалпақ тағайындар да тойлап жатыр. Республиканың барлық елді мекендерінде мерекелік іс-шаралар ұйымдастырылған. Көпшілік жағалай дастархан жайып, бір-біріне қонаққа барып мәз мейрам. Өйткені көктем жер ананың жанданып түлейтін шағы. Әрі әрбір тұрғынға қуаныш пен үміт сыйлайды. Наурыз мейрамын тойлау үшін Қырғызстанның Ала Тоо орталық алаңына мыңдаған тұрғын мен қала қонақтар жиналды. Жаппай халықтық серуенге шыққан тұрғындардың назарына театрландырылған қойылым ұсынылды. Әсем ән мен ұлттық биден шашу шашылды. Елдің бас алаңында мерекелік көрініс қойылды. Наурыз мерекесі жылдағы дәстүрге сай жоғары деңгейде ұйымдастырылды. Бұл мейрам көктемнің белгісі. Жер көгеріп, жуанның жіңішкеріп, жіңішкенің үзілер сәті деген аталы сөз бар. Бізді жылы ауа райы, күннің шуақтары күтіп тұр. Сол себепті қыстан аман шыққанымызға шүкіршілік етіп, ағайынмен қауышуымыз тиіс. Сондай-ақ мерекелік шара Манас айылы этномәдени орталығында жалғасын тапты. Қаз-қатар тігілген киіз үйлердің қожайындары келген қонақты құшақ жая қарсы алып, мәртебелі меймандарға ізгі ілтипат білдірді. Ал жастар жағы ұлттық ойындарды дәріптеп мерекенің көрігін қыздырды. Осы орайда үлкен қазанда тіл үйірер мерекелік тағамдар дайындалды. Бұл мейрамды біздің ата-бабаларымыз тойлап оған айрықша мән беріп келген. Олар күн мен түн теңеліп, жаңа жылдың басталуын ерекше ыждахаттылықпен күткені белгілі. Жер көгерген сәтте дүйім жұрт егін мол, халықтың тоқ болуын тілеген. Биылғы Наурыздың тағы бір маңызды оқиғасы көкпар ойынының финалы. Дәстүрлі ұлттық ойынды көру үшін Бішкектегі ипподромға мыңдаған көрермен жиналды. Бас жүлдеге миллион сом тігілген. Сүйікті командасын қолдау үшін келген жанкүйерлер ойынның тартысты өтетініне сенімді. Талғатбек Абдығожай, Бақыт Чермашев, Хабар 24, Бішкек, Қырғызстаннан.
Ақмола облысының жолдарында қар құрсауында қалған 160-қа жуық адам құтқарылды. Мәселен, Астрахан ауданында Астана-Рудный бағытын бетке алған жолаушылар автобусы Екатеринбург-Алматы тас жолында бұрқасынның салдарынан жолда қалған. Ондағы 98 адам уақытша Жылтыр ауылдық мектебіне жеткізілді. Ал Бурабайдан Есіл қаласына бара жатқан Газель маркалы шағын автобустағы 13 жолаушы, олардың 11-і бала, Атбасар ауданының аумағында тоқтатылып, құтқарушылар оларды жақын маңдағы жылыту бекетіне апарған. Айта кетейік, Ақмола облысында күн райы күрт құбылып, қалыңдығы 10 сантиметрден асатын қар жауған. Мұндай іс-шаралар оқыс оқиғалардың алдын алу үшін жасалады. Бізде адамдарды қауіпсіз жерге көшіретін арнайы техникалар бар. Мәселен, сондай техникалардың біріне 40 адамға дейін сияды. Қазір барлық бағыттағы жолдар ашық. Ауа райы да қалыпқа келді. Ал түнде құтқарылған жолаушылар қайтадан жолға шықты. Ал Сыр елінде дарияның деңгейі көтерілді. Қызылорда облысының Қызылтам елді мекенінің басында мұз кептеліп, 10 мың шаршы метр аумаққа су жайылды. Жалпы Далдабай мен Қызылтам ауылдарының арасында қауіп басым. Жалағаш, Қармақшы аудандарын жалғайтын облыстық маңыздағы күре жолдың 5,5 шақырымдай бөлігін су басқан. Сондықтан бұл бағытта көлік қозғалысы уақытша жабылды. Тас жолдың бойында мынау су өткізгіштері бар, сол жерде көпір бар, мал өткелдері бар. Сол арқылы судың барлығы екінші жаққа өтіп, темір жол астынан қайтып Қараөзек жаққа қарай құйылып жатыр. Және де өтпеген жақта қазіргі таңда енді өзіңіз біліп отырсыздар, ол жер бұл өзеннің бойынан Айтек су торабынан екі жаққа қарай бөлініп, ол жерден 120 текше метр су өтуде қайтып жаңағы су жерге шыққан су қайтып өзен арнасына құйылып, ары қарай жүретін болады. Жаһан жаңалықтарымен жалғастырсақ, ақштың Техас штатында бірнеше жарылыстарға жауапты деп танылған күдікті өзін өзі жарып жіберді. Жергілікті полиция өкілдерінің айтуынша, тәртіп сақшылары күдіктіні тұтқындау үшін автокөлігіне жақындай бергенде ол жарылғышты іске қосқан. Салдарынан ауыр жараланып көз жұмды. Әзірге марқұм болған азаматтың аты жөні туралы ақпарат жарияланған жоқ. Айта кетейік, наурыз айы басталғалы бері Техастың Остин қаласында 6 жарылыс болды. Мұнда әлдегім жарылғышты сәлемдеме арқылы таратқан. Қастандықтан 2 адам қаза тауып, бір нешеу жараланды. Полиция өкілдері мен федералды тергеу бюросының мамандары 6 жарылыс бір-бірімен байланысты деген болжам айтады. Конго Демократиялық Республикасында 13 миллион адам гуманитарлық көмекке мұқтаж. Аш құрсақ жүргендердің 5 миллиондай бала. Мұндай мәліметті Біріккен Ұлттар ұйымы жариялады. Директорға қарағанда елдегі ахуал күннен күнге ушығып барады. Үкімет аумақты толық бақылауында ұстай алмай отыр. Кей өңірлерде қарулы топтар билік құра бастады. Өткен бір жылдың өзінде тұрмыстық тапшылықтан тарыққан 2 миллиондай адам баспанасын тастап босып кетті. Қызыл Крест халықаралық ұйымы өкілдерінің айтуынша, Танганьика провинциясында шыққан жұрт терімшілікпен күн көріп жүр. Олар орман аралап, ұлу теріп, соны азық етеді. Өйткені талға жау ететін тағам тапшы. Жағдай өте ауыр. Талға жау болар тамақ тауып, тойып, ас ішу арманға айналды. Бірнеше айдан бері жиып терген ұлуды азық етіп келеміз. Ұсақ жәндікпен бір отбасыны асырау өте қиын. Мьянма президенті Тхин Джо отставкаға кетті. Ол мемлекетті 2 жыл басқарды. Жергілікті арналардың хабарлауынша, 71 жастағы Тхин Джо президенттік міндеттерді атқарудан шаршаған. Бұған дейін бірқатар басылымдар оның денсаулығының нашарлаған жазған еді. Алайда ресми билік бұл ақпаратты растаған жоқ. Республиканың жаңа президенті алдағы 7 жұмыс күнінің ішінде сайлануы тиіс. Айта кетейік, жазушы әрі ғылыммен айналысқан Тхин Джо Мьянманың соңғы 50 жылда азаматтық қоғам арасынан сайланған алғашқы президенті. Бұған дейінгі барлық президенттер әскери шенділер арасынан шыққан. Қазақстан Республикасы тұңғыш президентінің қоры 5 әлеметтік бастаманы жүзеге асыру барысында шетелде оқитын қазақстандық студенттерді қолдау бағдарламасын іске қоспақ. Жоба аясында тұңғыш президент қоры мен Санкт-Петербург мемлекеттік университеті арасында ынтымақтастық туралы меморандумға қол қойылды.
Санкт-Петербург мемлекеттік университеті Ресейдің ең алғашқы және ең көне оқу ордаларының бірі. Оның тарихы шамамен 300 жылды құрайды. Бүгінде бұл елдегі ең беделді білім орталықтарының бірі. Ол сондай-ақ әлемнің үздік академиялық 100 университетінің қатарына кіреді. Енді университет ғылым, білім және мәдениет саласында тұңғыш президент қорымен ынтымақтастық орнатты. Қор сарапшылар қауымдастығы мен тиімді өзара іс-қимыл жасау үшін жетекші ғылыми орталықтар және университеттермен серіктестік орнатып келеді. Ал жақында ғана жоғары білімнің сапасын арттыруға бағытталған президенттің 5 әлеуметтік бастамасын жүзеге асыру бойынша қазақстандық студенттерді қолдау жаңа бағдарламасы қолға алынды. Фонд решил. Қор шетелде, оның ішінде Ресейде білім алып жатқан студенттерге қолдау білдірмек ниетте. Бұдан басқа тарих, мәдениет, экономика, құқық саласындағы магистрант, аспиранттар мен жас ғалымдарға тиісті көмек көрсетеміз деп жоспарлап отырмыз. Тараптар жеке стипендиялар, ғылыми байқаулар мен студенттер тәжірибесі алмасу үдерісінің мән-жайын талқылады. Сондай-ақ Ресейде білім алып жатқан қазақстандық студенттердің арасында ауқымды форум өткізуді жоспарлады. Келісімнің басты мақсаты – жастар бастамасын қолдап жоғары деңгейлі маман даярлау, дейді университет ректоры Николай Крапачев. Такие образовательные программы, как құқықтану, тарих, халықаралық қатынастар, психология және философия сынды білім беру бағдарламаларында Қазақстанның тарихы мен философиясынан бөлек заманауи мемлекеттің жетістіктері де қамтылу керек. Біз студенттерімізге Қазақстанды танып білуге мүмкіндік бергіміз келеді. Біздің білім беру жүйемізде Қазақстанның технологиялары қолданылып, ғалымдарымыз тығыз серіктестік орнатса дейміз. Сапар барысында Игорь Рогов студенттерге адам құқықтарын қорғау тақырыбында дәріс оқыды. Сонымен қатар құқық қорғау жүйесін жаңғыртудағы Қазақстанның тәжірибесімен бөлісті. Жан Сұлу Дүйсенәлі, Дана Нұржан, Александр Любителев, Хабар 24, Ресей. Бундестаг депутаты Аксель Фишер президенттің 5 әлеуметтік бастамасы әрбір қазақстандықтың тұрмыс тіршілігін жақсартуға арналған ауқымды жоба дейді. Біздің телеарнаға берген сұхбатында парламент мүшесі білім беру гранттары санының ұлғаюы Қазақстанның болашаққа деген батыл қадамы деп есептейді. Президент көтерген әлеуметтік бастамалар ішінен тұрғын үй реформасына ерекше тоқталғым келеді. Бұл жоба жас жанұяларға деген мемлекеттің қолдауы деп есептеймін. Екінші жақсы жаңалық – Қазақстанда білім беру гранттары санының өсуі. Қазақстанға жоғары білімді мамандар қажет. Солар елді дамытатын болады. Нақты стратегиясы бар Қазақстан өз мақсатына жету жолында нақты істермен айналысып жатқаны қуантады. Алматыда Қазақстан мен Ресейдің мектеп оқушылары қатысқан жастар фестивалі өтті. Оған цифрлық жүйелерге қызығып, өз жобаларын ұсынған 330 жас қатысты. Үш күн бойы өтетін шара барысында қазылар алқасы жастардың ақпараттық технология саласындағы жұмыстарын саралап, үздіктерді анықтайды. Жаста болса, үлкен іске бас болған оқушылардың кейбір жұмыстарына жоғарғы оқу орындары мен шетелдік IT компаниялары аса қызығушылық білдірді. Мысалы, өткен жылы осындай шара барысында шетелдік компания алматылық оқушы ұсынған жобаны сатып алған. Мен бұл жобаға шетелде қорғап үлгерген жұмысымды ұсынып, жеңімпаздар қатардан көріндім. Өткен жылдан бері бұл жоба ойын сервисінің негізгі құрамдас бөлігі саналып келеді. Шотландиядағы хайуанаттар бағының келушілері аққоншықтың алғаш рет күн көзіне шыққанын көріп көзайым болды. Ол өткен жылдың 90-да дүниеге келген. Дегенмен енесі осы күнге дейін баласын қызғанып, апаннан алып шықпаған. Сондықтан қоншықтың аналық не аталық екені де белгісіз. Ол көпшілік ортамен енді танысады. Әрине, зообақтан ақұлпадай қоншықты көру келушілердің бәріне бірдей бұйырмайды. Өйткені ағайы көп уақытын апанда өткізеді. Айта кетейік, бұл Ұлыбритания зообағында соңғы 25 жылда дүниеге келген алғашқы аққоншық. Қолмен ұстап, көзбен көріп қана қоймай, дәмін татуға болатын суретті бұрын соңды көрдіңіз бе? Украиналық суретші дәл осында ерекше картина салады. Туындының дәмі тіл үйреді. Қылғалам шебері бояулардың орнына жеміс-жидек, көкөніс, ет, нан сияқты тағам түрлерін пайдаланады. Әр тағамды әзірлеуге 40-50 минутын сарп етеді. Сөйткен суретші бойжеткеннің таланты тұншыққан жоқ. Оны франциялық дизайнер Кристиан Лабутен байқап, тұрақты түрде тапсырыстар бере бастаған. Жергілікті кәсіпкерлер де оның өнерін жоғары бағалайды. Киевтегі мейрамханалар қонақтарын разы ету үшін бойжеткенді арнайы шақырып, түрлі бейнедегі тағам әзірлеуін өтінеді. Редакциямызға келіп түскен ақпараттар осындай болды. Арнамыздан алыстамаңыздар.